Wow, assalamualaikum. Tuk tuk tuk. Kaistar. Hayırlı geç. Amazlarma. İtalyan bir kasma. Bizde şükür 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 yetkili bir vatırımız. Hayırlı geç. Siz bilmeyten Tüysüktüm Kupiyasa. Törtünüşü şağırlım. Siz bilmeyten Tüysüktüm Kupiyasa törtünüşü şağırlım. Dağız bürmen onun arasında bağlayıp yürünüzdür. Kalay şıkıp jatır. Qayırlı keş, qayırlı keş, qayırlı keş. Бүгін құдай қаласа, қысқа нұсқа сіздерге бір тағы да секретті бөлсемін түйіске байланысты. Одан кейін практика көшеміз, практика жасаймыз, біраз кішкене. Қайырлы кеш. Аха. Қайырлы кеш. Бәрекелді. Супер. Өте қуаныштымын. Араларыңызда бірінші рет көріп қалған кісілер болатын болса, менің атым Алмас Ақын, Бекболатұлы. Рухани жаңару өзін-өзін дамыту орталығының негізін қалаушысымын, президентімін, рухани ұстазымын, экономист, қаржыгер. Қазір бізде біздің орталық онлайн-офлайн режимде тренингтер өтседі, курстар өтседі. Соның ішінде мынау ең танымал курс, бұл өз-өзіңе психолог бол деген курс, онлайн режимде өтетін курс. Бұл курсқа қазіргі уақытта 11 мемлекеттен 4000-ға жуық адам қатысып шықты. Құдайға шүкір. Аха, саламатсыздар ма, саламатсыздар ма, қайырлы кеш. Бәрекелді. Жақсы. Міндетті түрде лайк басып, және де осы менің YouTube немесе Instagram каналыма тіркеліп қойыңыз. Сөйтіп эфирлерді, видеоларды қарап отырмыз. Бүгін біз түйсіктің табыр қырын ашып көреміз. Негізінде түйсік бұл Құдайдың берген бізге үлкен нығметі. Түйсік арқылы біз өзіміздің қойған мақсатымызға, іштегі бір ойлап жүрген арманымызға оңай, жеңіл, тиімді жолдармен жетуге болады, егер түйсікті аша алсақ. Жеке өз басымда түйсік маған көп жерде көмегін тигізді. Оның ішінде отбасыға байланысты, қарым-қатынасқа байланысты, кәсіпке байланысты, жұмысқа байланысты, қызметке байланысты, ауруға байланысты, және тағы басқа. Құдайға шүкір. Енді менің мақсатым, менің миссиям осы 12 жыл бойы игерген білімді көбірек адамдарға жеткізу. Ұстаз ретіндегі миссиям. Енді менің миссиям ұстаз. Сол себепті мына 2 жылдың көлемінде интенсивті түрде YouTube арқылы, Instagram арқылы сіздерге жеткізіп жатырмын. Әрбір адамның түйсігі бар, сол түйсігін ашса екен, ашып өмірінде қолданса екен деген бұл ниетім. Сондықтан бүгінгі эфир тағы да осы түйсіктің бір қырын ашуға көмектесетін эфир. Сол себепті міндеттерде өзіңіздің таныс жолдастарыңызға, достарыңызға психологияға қызығып жүрген, подсознание, бейсана, түк сана, түйсік, блоктар шешу, іштегі ашу ұзаны кетіру, оның орнына жаңа программаны қалыптастыру деген секілді тақырыптарға қызығатын болса, онда welcome деп біздің осы эфирді дәл қазір поделиться дегенді басып жіберіп қойсаңыз болады, иншалла. Олай болса, бисмилла деп бастайық. Бірінші слайдымды қосайын. Түйсікті қалай навигатор ретінде қолданамыз? Бүгінгі негізгі тақырып осы.
түйсікті қалай навигатор ретінде қолданамыз. Елестетіңіз, қазір жер бетінде 8 миллиардқа жуық адам өмір сүріп жатыр екен да. 7-де 8 ба, сондай миллиард адам өмір сүріп жатыр. Ол адамдарды енді сіз де білесіз, жай жаратылған жоқ. Жай өзіне өзі жаратылған жоқ та. Және де оларды адамдарды, яғни бізді жердің бетіне жаратты да, өз еркіне бітіп қоя салған жоқ та. Яғни қандай да бір механизм, заңдылық, бір жүйе бар да осы жерде. Мынау Алла Тағала адамды жаратқаннан кейін Құранда айтады, ол өзінің рухынан адамға жан үрлет дейді. Ол дегеніміз, әрбір адамның табиғатында Алланың бір бөлшегі бар, бір болмысында, адамның бір табиғи болмысында Алланың бір бөлшегі бар. Ол деген, сондықтан да сіз, мен, бәріміз біріншіден өзіміздің жаратушымен байланыстамыз, екіншіден бір-бірімізбен байланыстамыз. Бірақ қалай? Қалай біз байланысты боламыз? Өте қарапайым нәрсе, ол түйсік арқылы. Түйсік арқылы біз бір-бірімізбен сондай бір әлсін, шекарамен, әлсін сондай бір толқында байланыста екеміз. Мысалы, бұрын естеріңізде болса, телефоннан телефонға бір ақпаратты аудару үшін ИК-порт деген қолданатынбыз. ИК-порт. Одан кейін Bluetooth шықты. Одан да жылдамырақ. Ал қазір Wi-Fi бар. Wi-Fi Bluetooth-ден де жылдамырақ. Бұлардың ешқайсысы біздің көзге көрінбейді, оны ұстай алмаймыз. Бірақ мен, мысалы, жаңа телефон алсам, ескі телефондағы гигабайт, қаншама гигабайт фото, видео, аудиоларды мен біртіндеп көшіре алмаймын. Не істеймін? Екеуін жақтатамын да бір-біріне қосып, Bluetooth деңгейінде немесе Wi-Fi деңгейінде қосып, бірнеше гигабайт ақпаратты мен аудара аламын мына жаққа. Тұғыры сол секілді мен, сіз, тағы басқа адамдар бір-бірімен түйсік арқылы ақпарат алмаса алады. Соны айтқым келеді. Енді навигатор ретінде қалай қолданамыз осы ішкі түйсігімізді. Біз түйсік деңгейінде адамдармен байланыстамыз. Мен қазір сізбен түйсік деңгейінде байланыстамын және сіздің ойыңызды мен оқи аламын. Адамның ойы екіге бөлінеді. Яғни түйсік деңгейінде айтатын болсақ, менің ойларым екіге бөлінеді. Сіз менің ойларымды оқи алатын рұқсат берілген архивтер бар, және оқи алмайтын, рұқсат берілмейтін архивтер бар. Егер менің қандай да бір ойым сіздің өміріңізді жеңілдететін болса, сіздің өміріңізді жақсартатын болса, сіздің проблемаңыз шешетін болса, онда сіз өзіңіздің түйсігіңіз арқылы менің түйсігіме шығып, сол ойымды ала аласыз. Маған келмей-ақ, менің жеке қабылдауымда болмай-ақ, менің телефонымды алып хабарласпай-ақ. Түсініңіз ба? Яғни оған сізге достық беріледі, онсыз да достық беріледі. Бұны мынау Алматыда болған болсаңыз, Алматыда ойын сауық орталықтары өте көп. Сол ойын сауық орталықтарында кәдімгі мынау кофе ішетін, пицца жейтін аймақтар болады, сол жерде Wi-Fi аймақтары болады, тегін Wi-Fi аймақтары. Кез келген адам сол жерге келіп, сол Wi-Fi-ға тегін қосыла алады, сөйтіп керекті ақпараттарды алады. Бірақ ол жерде кейбір мәліметтерді алуға блок қойып тастаған, ондай мәліметті аламайсыз бәрібір, ана тегін Wi-Fi зонада. Сол секілді
Сіз менің түйсігіме шыққан кезде, немесе мен сіздің түйсігіңізге шыққан кезде, тек қана маған да, сізге де, қоршаған ортаға да пайдалы болатын ақпаратты аламыз. Бұл бір. Келесі екінші, бұл жануарлар әлемі. Жануарлар әлемімен де біз байланыс аламыз. Үшінші, табиғат. Табиғатқа не кіреді? Ол ағаштар, ол жер қойнауы. Және төртінші, қателеспесем иә, төртінші ол балықтар. Судың қойнауындағы нәрселердің. Енді бұны бізге не үшін берді? Бұны бізге Құдай не үшін берді? Біріншіден, ең маңызды функциясы Алланың немесе өмірдің бізге үйретіп жатқан сабақтарын, белгілерін түсіну үшін, қабылдау үшін. Түсіндіре алдым ба? Кім түсінді? Түсіндім деп жазып қойыңыз осы жерге. Кім түсінді? Түсіндім. Мен де қатып жатыр ма? Әлде басқалар да ма? Қайырлы кеш, қайырлы кеш. Түсіндім. Түсінікті. Онда бәрін де қатып атқан жоқ екен. Бәрекелді. Өте қуаныштымын. Шыңылдап тұр дейсіз ба? Ол ар жақта пылесос қой, қателеспесем. Айжан? Айжан? Пылесосты өшіріңізші. Аха, жақсы, бәрекелді. Түсінікті болды деп ойлаймын, жаңағы ойым. Бәрекелді. Енді ары қарай кеттік. Бірінші, ол Алланың бізге беріп жатқан белгілерін және үйретіп жатқан сабақтарын, сынақ арқылы үйретіп жатқан сабақтарын түсіну үшін берілген. Түсіндіңіз бе? Өйткені Алла Тағала жа Мұса пайғамбарға аян берген секілді, үйреткен секілді тікелей сөйлеспейді адаммен. Ол арнайы пайғамбарларға берілетін ол үлкен нығмет. Немесе ол көрінбейді біздің көз алдымызға шығып, ей құлым сен не істеп жүрсің, мынауың дұрыс емес десе жаншып кетуі мүмкін де. Сондықтан бізге өте сондай бір орысша айтқанда тонкий, өте сондай бір жіңішке әлсін, оны тек мынау жанмен, жүрекпен сезіне алатындай түйсік арқылы бізге белгі береді екен. Физиологиялық белгіні ол түсінбегеннен кейін, адам белгіні түсінбегеннен кейін сосын физиологиялық белгіні көрсетеді екен. Сондықтан барлық адамдардың жалпы алғандағы миссиясы ол бақытты адам болып қалыптасу, бақытты адам болып өмір сүру. Барлығының миссиясы сол, түпкі миссиясы. Бүкіл іс-әрекеттері өзін бақытты қылуға жетелейтін бір құрал ретінде қарайды. Түйсік деңгейінде. Мысалы, дәл қазір сізге ақша жетпей жатыр, дейік, егер сізге ақша жетсе, сіз типі бақытты боласыз. Сіз қазір бойдақсыз, тұрмыс құра алмай жүрсіз, неше жылдан бері, егер сіз тұрмыс құрсаңыз, типі бақытты болып кетесіз, иә? Бүкіл сіздің армандарыңыз, сіздің ойыңызша ол бақытқа жетелейді. Шын мәнінде
сіздің жан дүниеңіз ол бақытты қалап жатыр. Енді бірақ адам өзі қызық қой. Табиғатымыз қызық. Біз бақытты болудың орнына, бақытты болудың орнына бақытсыз қылатын дүниелерді істеп кетеміз кейде. Және оны саналы түрде емес, бейсана түрінде істеп кетеміз. Содан кейін шатасу болады. Сол шатаспау үшін, сол өзіңді өзің бақытсыздыққа апармау үшін біздің ішкі түйсігіміз іске қосылады. Түйсік арқылы бізді түзеп отырады, бағыт-бағдар беріп отырады. Практикалық мысал ретінде айтайын. Бірінші рет баса қалаға барып тренинг өтетін алдында менде асқазаным ауыра бастады. Асқазаным ауыра бастады. Бірақ асқазаным ауырғанға дейін менде іштей бір үрей пайда болды. Ең алғашқы тренинг басқа қалада, ол Ақтау қаласында болған болатын. Бір ай алдын дайындалатынбыз, брон жасап, ұшаққа билет алып дегендей. Бірақ іштей бір үрей қорқыныш пайда болды. Түсінбей жүрдім, одан кейін ол үрей қорқыныш асқазан ауруына айналды. Асқазан ауыра бастағаннан кейін ғана мен құлақ салып түйсігімнен сұрадым. Бұл не белгі? Не үшін сен мен асқазанымды ауыртып жатсың? Сенде үрей қорқыныш бар деді. Басқа қалаға баруға, басқа жерге ұшуға, қыдыруға деген үрей қорқыныш бар соны. Сол үрей қорқынышты алып тастамасаң, ол саған зиян болады деді. Содан кейін өзіме қызық болсын деп архивте ақтара бастадым өткен шағымда. Бұл үрей қорқыныш маған неше жасымда орнатылды және кім арқылы орнатылды деп. Сөйтсем кішкентай 3-4 жасымда орнатылған екен. Мен үйден кішкентай балдырған велосипедпен шығып кеткенмін. Қазір мен баса көрші қалаға қыдырып қайтамын деп. Араларыңызда винсовхоздар бар ма? Жетісай жақтағы винсовхоз, Киров деген жерлер. Сол винсовхоздан Ильичке барамын деп шығып кеткен велосипедпен. Сөйтіп үйдегілер мені әбден іздеген, таппаған. Кейін бір сағаттан кейін қайтып үйге келгенмін. Сол кезде мені жолдан әжем көріп, галошпен ұрған болатын. Ең жұмсақ жерімден. Сол кезде менде үрей қорқыныш қалып кеткен. Егер мен өз бетімше саяхаттаймын деп, қыдырамын деп басқа қалаға шығатын болсам, менің алдымда осындай таяқ күтіп тұр деген секілді. Сол үрей қорқыныш қалып кеткен. Сол үрей қорқыныш мені басқа қалаға барудан, сол кездегі енді бірінші рет өмірімде Ақтау қаласына барайын деп жатырмын, қорғап жатыр екен ғой. Көрдіңіз бе? Сол менің ішкі түйсігім белгі беріп жатыр екен да. Алмас, сенде қарама қайшы іште бір программа бар. Сол программаны трансформациялы, соны өзгерт деген белгі екен ғой. Соны өзгерттім, бір қызығы, қалай өзгерттім, автоматты түрде асқазаным қойды. Асқазаным қойды, сосын үрей қорқыныш кетті. 2-3 күнде кетті. Сөйтіп, бірінші тренингті Ақтауда өткіздік, тамаша өтті, жақсы өтті, керемет өтті. Құдайға шүкір, кейін тағы да 2 рет бардым, қателеспесем мен де. Тағы 2 рет бардым ғой деймін. Одан кейін Атырау, одан кейін Астана, солай кете берді. Басқа қалаларға деген жол ашыла бастады да. Осы жерде біздің ішкі түйсігіміз бірнеше әдіс арқылы белгі береді. Бірінші ол біздегі өткен шақта қандай да бір орнатылған үрей қорқыныштарды алып таста, соны алдын алу деген секілді. Егер мен үрей қорқынышты Ақтауға бармай жатып алмасам, онда не болатын еді? Мүмкін авария болатын беді, мүмкін тағы бір нәрсе болатын беді, мүмкін тренинг болмайтын беді, свет өшіп қалып па, әлде тағы басқа. Неге? Үрей қорқыныш күшейе береді де, өйткені. Бірінші
навигатор ретінде қызметі осы. Екінші навигатор ретінде қызметі, сіз бір нәрсені ойлап жүресіз. Мысалы, мынандай ақша тапсам екен, мынандай үй алсам екен, мынандай қаланы көрсем екен деп, ия. Сіздің ішкі түйсігіңіз, о, қожайынға осы нәрсе керек екен дейді де, сөйтіп сол нәрсені іздей бастайды. Сізге сол нәрсені көрсете бастайды. Қарапайым мысал, араларыңызда бар ма осы жақын аралықта бір затты алғысы келетін? Мысалы, көлікке байланысты, кім қандай көлік алғысы келіп жүр? Кім қандай көлік алғысы келіп жүр? Мысалда, жеке өз басымды алатын болсам, мен Camry 70 алатын кезде шешім шығардым ғой, болды мен 70 аламын деп барып тест драйв өттім, көрдім, айдадым, отырдым. Болды менің машинам осы деген кезде, келесі күннен бастап Алматыда Camry 70 көйіп кеткен секілді болып көріне бастады маған. Бір қызығы. Неге? Өйткені менің ішкі түйсігім сол Camry 70-ке фокусты қоя бастады. Яғни жаймен-жаймен мен бүкіл ішкі ресурсымды сол Camry 70-ті алуға іске қоса бастады. Менде визуализация кетті, сөздер кетті, ойлар кетті. Содан кейін жаймен-жаймен-жаймен-жаймен 4 ай плюс 2 ай. 6 айдан кейін сол 70-ті алдым. Түсініңіз ба? Одан кейін сол механизмді мен Lexus-ке қолданып көрдім. Ноябрьде бардым тест-драйвке. Сол сәттен бастап көзім Lexus-ке түсе береді. Өйткені түйсігім навигатор ретінде енді қабылдады ғой программаны. Ниетті қабылдады, программаны бекіттік, іске қосылды. Болды, ішкі ресурстарды мен сыртқы ресурстарды қоса бастайды біздің ішкі түйсігіміз. Біздің ішкі түйсігіміз, yeah, сіздің ниетіңіздің катализаторы. Сіз бір нәрсе ниет қыласыз, ол соны орындайды. Түсініңіз ба? Сондықтан ниетіңізге мән беріңіз. Егер сіздің ниетіңіз жақсы болатын болса, онда жақсы. Ал егер ниет жаман болатын болса, онда ол сізге зиян алып келеді. Сіздің ішкі түйсігіңіз автомат түрде сіздің ниетіңізді парыз деп қабылдайды да, соны жүзеге асыра бастайды. Қалай? Мысалы, мен өзімді қайталайыншы. Мен Lexus аламын деп ниет қылдым, иә? Не үшін алатынымды мен айттым, жеткіздім, түсіндім, саналы түрде сөйтіп бекіттім. Ішкі түйсігім ішкі ресурстарды соған сәйкес қоса бастайды да, сөйтіп сыртқы ресурстарды қоса бастайды. Не, қалай қосады сыртқы ресурстарды? Өйткені біз бір-бірімізбен түйсік деңгейінде байланыстамыз. Сөйтіп керек адамды, керек ситуацияны, керек жағдайды маған көрсетеді. Мүмкіндіктерді көрсетеді және та-та-та басқа. Кесілген өзіңіздің бір өткен шақта бір ситуацияны алыңыз. Сіз бір ай бойы ма, немесе екі ай бойы ма, негатив болсын, позитив болсын, бір ай, екі ай, үш ай көлемінде соны ойладыңыз. Сіз соны ниет еттіңіз. Шынымен де соған жеттіңіз. Көрдіңіз бе? Яғни бұл жұмыс жасайды, бұл механизм жұмыс жасайды. Сіздің ішкі түйсігіңіз навигатор, яғни сіздің арманыңызға, мақсатыңызға, бақытыңызға, қуанышыңызға оңай, тиімді, жеңіл жеткізетін навигатор. Түгіс секілді ғой, екі гис секілді, немесе Яндекс навигатор секілді. Мысалы, Абая Момышұлдан Есімтай Молға қалай тез жете аламын деп терсеңіз, сізге көшелердің арасын тез көрсетеді. Пробка кезінде қай көшемен жүрсеңіз тез барасыз. Түйсігіңіз тур соның қызметін атқарады. Сіз қазір мысалы Алматыда тұратын болсаңыз, төмен жақта тұрсаңыз, мысалы Райымбектің бойында, иә, Райымбек даңғылының бойында. Енді сізге Әл-Фарабиге көтерілу керек. Немесе Әл-Фарабиден үй алу керек, иә.
и түйсігіңізге айтасыз. Короче, осылай осылай, маған Әл-Фарабиден мысалы мынандай пәтер алғым келеді. Осындай критерийлер бар. Осы ниетімді жүзеге асыратын ішкі сыртқы ресурстарды қосып, маған амалын, жолын көрсет дейсіз. Не сіздің түйсігіңіз ішкі сыртқы ресурстарды қосады да, сөйтіп сізге керек амалды ең тиімді, оптималды, оңай, жеңіл амалды көрсетеді. Сол амалды істейтін болсаңыз, иншалла ерте ме кеш пе, сіз жаңағы Б нүктеге жетесіз. Және бұл нәрсені сіз қарым-қатынасқа да, ақшаға да, достыққа да, отбасыға да, қызметте де қолдануыңызға болады. Көрдіңіз бе? Осы жерге дейін түсінікті болды ма? Кім түсінді түсінікті деп жазсаңыздар. Каймаритті операциясы кемде аламыз ба деді. Мысалы, мен өзім екі рет операция істеттім, бірақ ем таба алмадым. Осы түйсік арқылы себебін трансформациялағаннан кейін, бір жылдан кейін емделдім. Түйсік бұл интуиция. Интуиция бұл подсознанияның ядросы. Подсознание ол сіздің психологияңыздың 94%-ын құрайтын бөлшегі. Супер, өте қуаныштымын, бәрі түсінікті деп жатыр, қандай керемет. Ары қарай жалғастырайық. Енді, түйсікті қалай навигатор ретінде қолданамыз? Ол үшін екі сұраққа, екі маңызды сұраққа жауап беруіңіз керек. Сонда ғана сіздің ішкі түйсігіңіз навигатор ретінде сізге қызмет ете бастайды. Не үшін бұл нәрсені білуіміз керек? Бұл түйсікті сіз қаласаңызды, қаламасаңызды қолданып жатсыз. Қаласаңызды, қаламасаңызды қолданып жатсыз. Мысалы, ауаны алыңыз, е? Сіз қаласаңызды, қаламасаңызды ауаны қолданып жатсыз, дем алып. Деп дұрыс па? Ал егер сіз дем алу, дем шығару жаттығуларын меңгеріп істейтін болсаңыз, онда сіз ауаны тиімді қолдана бастайсыз. Денсаулығыңызды нығайту қолдана бастайсыз. Түсіндіңіз ба? Сондықтан, ақыр қолданып жатсыз. Ендеше неге соны танымасқа, неге соны біліп, дұрыс тиімді қолданбасқа? Тағы қандай мысал келтіруге болады? Пышақты алыңыз. Пышақты сіз танымасаңыз, білмесеңіз, оны дұрыс қолданамайсыз. Немесе телефонды алыңыз. Телефонды танып білмесеңіз дұрыс қолданамайсыз. Енді осы екі маңызды сұрақ бар. Не үшін және қалай? Не үшін және қалай? Мысалы, кімде қазір қандай проблема бар жазыңызшы. Кімде дәл қазір бүгінгі күні өте актуалды шешкіңіз келіп жүрген бір проблема бар. Жазыңызшы. Аха, баспана қарызану жүрегім жаман болып тұр. Аха, ауру, баспана, қарыз, ауру. Ажырасу, денсаулық. Аха, жақсы.
Енді осы проблеманы шешу кезінде қандай сұрақ қоясыз өзіңізге? Қандай сұрақ қоясыз өзіңізге? Мысалы, қазір проблеманы айттыңыз, осы проблеманы шешу барысында өзіңізге қандай сұрақ қоясыз? Қалай деген сұрақты қоясыз ба? Әлде не үшін деген сұрақты қоясыз ба? Қандай сұрақ қоясыз өзіңізге? Мысалы, қарыз көбейіп кетті, иә? Не үшін менде қарыз көбейіп кетті деп сұрақ қоясыз ба? Әлде қалай бұдан құтыламын деп сұрақ қоясыз өзіңізге? Өмірде шын мәнінде қалай болады сіздерде? Қалайдың екінші бір түрі бар, ол неге? Неге деген сұрақ. Қалай құтыламын, қалай құтыламын. Бір қызығы, қалай құтыламын деп сұрақ қойған кезде жауап аласыз да, соны істесеңіз, шынымен де құтыласыз қарыздан. Бірақ бірнеше уақыттан кейін қайтадан қарызға кіресіз. Солай болды ма? Иә дейді. Жақсы. Неге олай болады? Өйткені біз салдарымен күресеміз да, себебімен емес. Ал себебін анықтап жою үшін, немесе себебін білу үшін бізге не үшін деген сұрақты қою керек екен. Енді қараңыз, осы орайда біз түйсігімізді навигатор ретінде қалай қолданамыз. Мысалы, мысалы, қарыз алатын болсақ, қарыз бұл проблема, бірақ қарыздан құтылу арқылы сіз проблемадан құтылмайсыз. Неге? Өйткені қарыз ол салдар ғой, себеп емес. Бір нәрсенің салдары. Сондықтан сіз сол қарызды тудырып отырған себепті анықтауыңыз керек. Не? Не қарызды тудырып отыр? Бірінші ішкі себепті анықтау керек, содан кейін барып сыртқы себепті анықтау керек. Ішкі себеп ол не болуы мүмкін? Мысалы, өзіңді кінәлі сезіну. Ата-ананың алдында, балаларының алдында, күйеуінің алдында, әйелінің алдында, жұмыста, бастықтың алдында өзіңді кінәлі сезіну. Екінші себебі ол өзіңді, мысалы, әйел болсаңыз, әйел ретінде дамытпау. Егер ер адам болатын болсаңыз, ер адам ретінде дамытпау. Яғни өз-өзіңе қарызданып жатсың. Мысалы, әйел өзіне әйел ретінде қарамағандықтан, ол автомат түрде өзінің әйел табиғатына қол сұғатта сөйтіп қарызға батырады. Іштей, өйткені өз-өзіне қарыз бола бастайды. Содан кейін ол материалдық әлемде қарызға алып барады. Үшінші себебі ол артық қамқорлық. Артық қамқорлық ол өзінің өмірін басқа адамдардың жетістігі үшін, нәтижесі үшін құрбандыққа шалу. Ол кезде де қарыз пайдалы. Бұл ішкі себептер. Яғни не үшін деген сұрақты қою арқылы сіз өзіңіздің ішкі себептеріңізді анықтайсыз. Не үшін маған бұл қарыз керек болды? Не үшін туып жатыр менің өмірімде деп ше? Солай түйсігіңізге сол сұрақты қою арқылы сіз себебін анықтап жоюыңызға болады. Енді ары қарай сізге көп ақша керек, дұрыс па? Көп ақша керек. Енді сұрақ қоясыз өзіңізге. Мен көп ақша тапқым келеді. Мысалы, миллион теңге ай сайын. Иә? Қалай деп қоймайсыз? Бірінші, миллион теңге маған не үшін керек? Не үшін деген сұрақты қойып аласыз бірінші. Не үшін маған миллион теңге керек? Көп жағдайда біз бір ғана миллионды ойлаймыз. Ай сайын келетін миллионды емес. Өмірімде бір рет миллион тапсам жеткілікті дегендей. Ол кезде ол бір ғана пазл ғана құрастырылады да, қалған пазлдар түсініксіз құрастырылмайды. Сәйкесінше
өміріңіздің соңына дейін әйтеуір 1 миллион табасыз, одан кейін табылмауы мүмкін. Енді ай сайын миллион теңге түсіп тұрса, ол миллион теңгені қайда жұмсайсыз? Қайда жаратасыз? Қандай жақсы нәрсеге, қандай жобаларға сала аласыз? Түсініңіз бе? Сонда ғана сізде құндылық пайда болады. Аха, миллион теңге маған мына нәрсе мына үшін керек, мына жоба үшін керек деп. Содан кейін барып қалай деген сұрақты қоясыз. Енді қалай мен соны табамын? Сол кезде ғана сізде түйсігіңіз навигатор ретінде жұмыс жасай бастайды. Одан кейін келесі этап бар. Қалай деген сұрақтың астарында мына әлемге мен не беруім керек, чтобы миллион табуым үшін. Түсініңіз ба? Мысалы, мынау баклажан алайық. Бұның құны 100 теңге дей десек, осы баклажканы, осы суды шығаратын адам әрбір баклажкадан 50 теңге пайда тауып жатыр дейді да. Енді бұл адам миллион теңге айына табу үшін қанша баклажка сату керек, қанша су сату керек осындай баклажка. Ол үшін миллионды 50-ге бөлесіз. Сонда шығады қанша? Қанша шығады? 20 мың ба? Дұрыс қой, 20 мың шығады иә. Яғни бір айда 20 мың осындай бөтелке сатса, ол 1 миллион теңге табыс табады. Көрдіңіз бе? Яғни ол миллион теңгені қалай табамын деген сұраққа жауап берді. Мен не беруім керек нарыққа, адамдарға не беруім керек? Мен таза су беруім керек, және қанша беруім керек? Қанша? 20 мың беруім керек. Мінекей, сонда сіздің ішкі түйсігіңіз сізге, сіздің қабілетіңізге сәйкес, сіздің потенциалыңызға сәйкес мүмкіндіктерді көрсетіп, жолдарды аша бастайды. Сіздің мақсатыңыз тек қана сол түйсігіңізді тыңдап, сол әрекеттерді әсте-әсте жасап отыру. Және де тағы бір нәрсе айтайын, Джефф Безос деген Amazon.com-ның басшысы бар. Сол кісі өзінің бір сұхбатында айтқан, менің көптеген жетістіктеріме жеткізген бұл менің интуициям дейді. Мен үлкен шешімдерді шығаратын кезде, немесе бекітетін кезде, мен интуициямды тыңдаймын дейді. Түйсігімді тыңдаймын дейді. Не үшін тыңдайды? Өйткені біледі, оның түйсігі әрдайым ниетіне сәйкес бақытқа, қуанышқа, байлыққа, жақсылыққа навигатор болатынын. Мына жерде мынандай сұрақ келіп тұр. Ақша жинап, магазин ашам деп мақсат қойдым. Аштым. 5 магазинге жетсем деп мақсат қойдым. Жеттім. Машина алам дедім. Алдым. Қазір жұмысымда тоқтаңқырап тұр. Қарыз болып көрмеген едім қазір дейді. Қарызым бар дейді. Сіз бұл жерде не үшін деген сұрақтың жауабын таппағансыз әлі. Не үшін сіз магазинді аштыңыз? Сізге не үшін керек болды ол нәрсе? Шын мәнінде сізге именно. Не үшін 5 магазин ашқыңыз келді және аштыңыз? Не үшін сіз көлік алдыңыз? Не үшін сіз вообще ақша таптыңыз деген секілді да. Қараңыз, егер біз не үшін деген сұраққа өзіміз шынайы жауап бере алмайтын болсақ, қалай деген сұрақтың жауабын анықтап істеген кезде кейін нәтижеге жетеміз ғой, иә, құдай қаласа. Бірақ көңілімізде тыныштық болмайды. Бір нәрсе жетіспей тұрады әйтеуір. Неге? Өйткені біз не үшін деген сұраққа жауап берген жоқпыз да, мән мағына пайда болған жоқ жасаватқан кәсібіміздің, қызметіміздің, іс-әрекетіміздің және тағы басқа. Мысалы, сіз құрылысшы болсаңыз,
тезірек мына үйді құрастырып, ақшасын алуым керек деген ниетте жүруіңіз мүмкін. Немесе осы үйде 80 отбасы жақсы өмір сүреді. Жылы жерде өмір сүреді. Мен сол 80 отбасының қыста суықтан, жазда ыстықтан қорғайтындай керемет мекеме салып жатырмын деген ниетпен істейтін болсаңыз, сіздің мынау сол жасалатқан жұмысыңыздың мәні, мағынасы артады екен да. Көрдіңіз бе? Сондықтан не үшін деген сұрақ өте маңызды нәрсе. Сіз не үшін қазір жұмыс жасалатсыз? Не үшін? Мысалы, мен миллиондаған адамдардың түйсігін ашуға ықпал жасап, өзінің рухани әлеммен байланыс орнату үшін жасалатырмын. Сол секілді. Екінші дистанцияны бітірдім, түйсігімен жауап жоқ, жаттықтыру үшін қай медитация тыңдау керек дейді. Сіздерге кураторларыңыз осы сұрақтарға жауап беретін видеоны жіберу керек болатын, сіз тыңдадыңыз ба? Бұл негізі бірінші дистанцияның сұрағы. Егер бірінші дистанцияда сол нәрсені ескермесеңіз, екінші дистанцияда сол нәрсені ескеріп жасау керек. Өте маңызды нәрсе. Содан кейін көп адамда ішкі түйсігін тыңдауға дайын болмайды. Яғни жауап береді, бірақ тыңдауға дайын емес. Неге? Өйткені қасарсуы мүмкін, бірінші себебі. Екіншісі, ол жауапкершілікті алмауы мүмкін. Түсініңіз ба? Міне, қасарсу деген сөз, неге олай болады, неге бұлай емес, неге менің ойымша емес жауап деген секілді. Ал жауапкершілікті алмау, бәрі мен оны жасамаймын. Яғни ақпараттандырамын өз-өзімді, бірақ оны жасамаймын. Егер сіз түйсігіңізге сұрақ қоятын болсаңыз, онда сол жауапты жауапкершілікпен қабылдауға дайын болыңыз. Өзгеруге дайын болыңыз, соны жасауға дайын болыңыз. Егер сіз жасауға дайын болмасаңыз, сіздің ішкі түйсігіңіз жауап бермейді сізге, айтпайды. Және де сіздің сұрағыңыз дұрыс қойылу керек. Егер сұрағыңыз құйтырқы болатын болса, немесе дұрыс қойылмаған болса, тоже жауап болмайды. Немесе жауап беріледі, бірақ сіз оны түсіне алмайсыз. Сондықтан бірінші айдағы айтылып атқан жаттығуларды барлығын бірге-бір жасау керек. Соның барлығы сізді дайындайды. Сізді түйсігіңіздің ашылуы және де оның жауаптарын дұрыс түсінуді үйретеді, да? Түсініңіз ба? Сонымен бірге көп шәкірттер өздерінің нәтижесін басқа адамдардың нәтижесімен салыстырады. Ол дұрыс емес. Өйткені әр адамның пісетін уақыты әртүрлі. Сіз мысалы 2 айдан кейін пісуіңіз мүмкін, біреулер 2 аптадан кейін пісуі мүмкін, біреулер 3 айдан кейін пісуі мүмкін, әркімде әрқалай. Түсініңіз ба? Сондықтан тағы қайталап айтамын, түйсігіңізді тыңдау үшін сіз ең алдымен бүкіл фокусты өзіңізге аударуыңыз керек. Егер фокусты өзіңізге аудара алмасаңыз, сіздің бүкіл ойыңыз ана күйімді қалай өзгертемін, қалай оның арағын қойдырамын, немесе ана әкешемді қалай мына жаққа көшіремін, немесе ана басшылықты қалай үйтем бүйтем деп жүрген кезде, сіздің ішкі түйсігіңіз мың жерден белгі берсе де, сіз тыңдай алмайсыз оны. Сіз оны тыңдай алмайсыз да, көре алмайсыз да. Неге? Өйткені сіздің фокусыңыз басқа жақта. Бұл тағы да бір мәселе. Екінші тағы айтатын нәрсе, егер адам анау асығыс болатын болса, асығыстықпен қоятын болса, тоже бірден жауап бермейді. Неге? Өйткені бір уақыт керек болады. Сіздің ішкі түйсігіңіз өте ақылды, да? Сіз қай уақытта шынайы түрде тыңдайтын уақытты іздейді сізге.
сіз өзіңізді тыңдай бастағанда ғана жауап келуі мүмкін. Сондықтан бір екі сағаттан кейін немесе 4-5 сағаттан кейін жауап келеді кейде. Солай. Fokusu kalay ağıstıramız dedi. Fokusu kalay ağıstıramız. Özünüzge mi? Özünüzge ağıstırı üçün jatır ısa kerek. Arnaya meditasyon ısa kerek. Sonunda meditasyon berilet. Kursta de alasa. Jasa. Berekeldi. Ya түс арқылы да белгі береді. Сіздің ішкі түсіңіз түс арқылы да белгі береді. Егер түсіңізді дұрыс орысша айтқанда расшифровка дейді ғой. Соны дұрыс жорсаңыз, ya не алдыңызда тұрған бір кедергіні анықтауыңыз мүмкін. Немесе керісінше бір мүмкіндіктерді анықтауыңыз мүмкін. Бір мүмкіндіктерді айту мүмкін сізге түс арқылы. Мысалы, Менделеевті алыңыз, иә. Түс арқылы белгі берген оған. Тағы қандай? Көптеген бір шешілмей тұрған мәселелер түс арқылы шешіліп кеткендер бар. Сондай бір өте көптеген фактілер бар да. Егер түске шынымен де мән беретін болсаңыз, көптеген сырлар ашылады адамға. Бүгінге осы жетеді сіздерге. Алла разы болсын. Түйсікті осы навигатор ретінде қолдануды үйреніңіздер. Егер білмесеңіздер, келіңіздер, курста үйретемін. 19 сәуірде өз-өзіңе психолог бол деген курсым басталады құдай қаласа. Курс онлайн өтеді. Онлайн режимде өтеді. Өзіңіздің қалаңызда, ауылыңызда қатыса бересіз. Курс жайлы қысқаша айтатын болсам, сіздің электрондық поштаңызға тапсырма, видео, аудио, сабақтар жіберіледі. Кураторларыңыз болады. Сіздерді бағыттап отыратын мен боламын. Әрбір күн сайын сіздің жаймен өзіңізді тануға, ішкі жан дүниеңізді ашуға, түйсіңізді ашуға көмектесетін құралдарды, техникаларды береміз және үйретеміз. Қалай соны қолдану керек, қалай өз-өзіңді тану керек, қалай өз-өзіңді тану арқылы қазіргі болып жатқан проблемалардың себебін анықтауға болады да. Өйткені сіздің өміріңізде болып жатқан проблемалардың түпкі себептері ол сіздің ішкі жан дүниеңізде, сыртта емес. Сондықтан сол түпкі себептерін анықтау арқылы қазіргі проблемаларды мүмкіндікке айналдыруға болады. Сол қабілетті бір ашып үйреніп алсаңыз, менің ойымша көптеген мүмкіндіктер ашылады сіздің өміріңізде. Түсініңіз ба? Жаймен өзгеріс болады. Қазір мен сіздерге бір нені көрсетейін. Күшті. Осы бүгін жазылды. Бірақ дұрыс түсірілмеген екен. Өкінішке орай. Так. Сказал магнат деп қойыншы. Міне. Мандай өзгерістер бар.
Ұстазмен 45 күн бойы мен оңай оңтайлы тиімді жылдармен 300 мың теңге сияқы алып жүрмін деп жүріп едім. Күйеуімнің табысы күннен күн артып келеді. Барлығы сіздің сабақтарыңның нәтижесі деп білемін. Көп рахмет, сізге разы болсын дейді. Бұл аффирмация осы курста берілген. Осы курс барысында сіздерге 200-ге жуық техникалар беріледі. И соларды жасау арқылы жаймен-жаймен алдағы уақыттарда нәтижеге қол жеткізуіңізге болады. Құдай қаласа. Тағы қандай бар? Ұстаз Алмас ұстаз дейді, өзгерістердің көптігінен өзімде ұшып жүрген сияқты болып сезінемін. Өзімді өте жеңіл сезінудемін. Алла сансыз шүкір дейді. Бұл екінші айдың студенттері болу керек, қателеспесем. Екінші айдың студенттері. Әлде бірінші айдың студенттері бе еді? Табыр, мен өзімді өзімнің ішкі дүниемде өзгерістер бар. Ризашылықты көп айтатын болдым. Ұсақ түйекке қуанамын, әр күніме қуанамын, әр адамның бойынан тек жақсы нәрсе көремін. Айтқан сөзімді, ойлаған ойымды қадағалайтын болдым дейді. Үйде күйеуіммен қарым-қатынасым жақсы жаққа өзгеріп келеді. Жанымда тыныштық, жүрегімде тыныштық. Сіздің қолыңызды алсам, өзіңізге рахметімді айтсам арманым дейді. Мінекей. Кімде мынау күйеумен қарым-қатынасы нашар болып жатқан болса, әйелмен қарым-қатынасы нашар болып жатқан болса, өзіңізді зерттеңіз, өзіңізді таныңыз. Күйеуіңізді емес, әйеліңізді емес, ең алдымен өзіңізді, әйел болсаңыз әйел ретінде, еркек болсаңыз еркек ретінде, әке болсаңыз әке ретінде, ана болсаңыз ана ретінде танығанда ғана сіздің сол отбасыңыздағы проблемаларыңыз жаймен-жаймен шешіле бастайды. Сіз өзіңіз бақытты болғанда ғана балаларыңыз бақытты болады. Сіз өзіңіз үлгі болғанда ғана басқа адамдар сізге қарап түзеле бастайды. Біреуді өзгертемін, ананы үйтемін, бүйтемінің барлығы нәтижесі уақытша болады. Уақытша. Боса кеткен энергия, боса кеткен уақыт, босқа кеткен ресурс. Одан айта, өзіңді таны, ішіңдегі Құдай берген түйсігіңді аш, сол түйсігі арқылы жаймен-жаймен ішкі жан дүниеңді жаңғыртып, рухани жаңарып, содан кейін барып сыртқы әлемге сіз өзіңіздің нұрыңызды шашасыз. Келістік па? Міне, сондықтан мен сіздерді осы 20 күндік марафонға шақырамын онлайн режимде. Әзірге арзан бағада тұр, арзандау бағада. Сіздерге осы бүгінгі мастер-классқа қатысқандарыңыз үшін 24 сағаттық жеңілдік беріп отырмын. Курс 4 ай болады, 4 айға 165 мың теңге. Ол өте арзан баға. Кейбіреуіңізге қымбат болуы мүмкін, кейбіреуіңізге орташа болуы мүмкін. Бірақ мен сізге айтайын, курсқа берілетін материалдардың құндылығы 165 мың теңгеге шақ келеді. Бірақ 24 сағатта 74 мың теңгемен қатысуға рұқсат беремін. Яғни мүмкіндік беремін. Немесе бөліп төлеп қатысуыңызға болады. Бір айға 45 мың теңгенің орнына 22 мың теңге. Әзірге осындай баға. Негізінде бір жыл алдын қараған болсаңыздар, бұл бағалар төмен болатын. Бір жылдан кейін бұл баға өзгереді бәрібір. Алдағы уақыттар баға өзгереді. Әзірге осындай баға қойып отырмыз. Өзіңізді өкіндірмеу үшін, жазаламау үшін іштей ақшаңызды бір реттестіріп, бүгінгі осы курсқа қатысаңыз болады. Алдымызда 80... Құдай аласа 82-ші тоғымыз басталады, ол 19-ші сәуірде, 19-ші сәуірде, как раз Рамазан айында басталады. Рамазан айы бұл берекелі ай, осы берекелі айда пайдалы ілім алуға тырысып қалыңыздар.
әрі ораза ұстайсыз, әрі білім аласыз, әрі іштей өзгересіз, әрі денсаулық жағынан өзгересіз. Сонымен жеймен жақсы болады деп ойлаймын. А, 81-ші топ. 81-ші топ басталды. 19-ші сәуірде құдай қаласа. Осылай бөліп төлесеңіз болады. Ай сайын 22 мың теңге. Бүгін ертең төлеп бұрын жасап қойыңыз өз орныңызды. Немесе 10 мың теңге дәл қазір төлеп осы жеңілдікті бұрын жасап қойсаңыз болады. 18-не дейін қалған ақшаңызды төлеп курсқа қазірден бастап тіркеліп керек ақпараттарды алып біліп дайын болып отырасыз. Окей. Бізде қазір бұл курсқа 11 мемлекеттен қатысып жатыр. 4 мыңнан астам өтті бұл курстан, құдайға шүкір. Көбісінде жас өзгерістер. Көбісінде жас өзгерістер жатыр. Тіпті бір жылдан кейін жазыватқан кісілер бар. Сіздің курсыңыздан кейін міне мен енді үй алдым, көлік алдым, тұрмыс құрдым, бала сүйдім, шетелге шықтым, саяхаттадым, мына ауруымнан арылдым, мына отбасымда береке пайда болды. Өзімді жақсы көре бастадым, өзімді жақсы сезіне бастадым деген секілді отзывтар әлгінге дейін кураторларға да маған да жекеме жазып отыр. Сондықтан бұл жерде 12 жылдық тәжірибен өткен нақты практикалық білім, келіңіз, үйреніңіз, жасаңыз, өзгеріңіз, жеңіске жетіңіз. Осында жеңілдік беріп отырмыз. Каспи'де көрсетіп қойдым. Скриншот жасап алыңыздар. Скриншот жасап алыңыздар. Содан кейін чекті, толғат жөніңізді, электрондық поштаңызды Кәмшат ханымның нөміріне жіберіп қойыңыздар WhatsApp-қа. Кәмшат ханымның нөмірі төменде жазып қойдым. 81 40. Бәріңізге рахмет. Алла разы болсын. Енді құдай қаласа келесі тікелей эфирде енді сұрақ жауап қыламын деп отырмын. Кәдімгідей разбор қыламыз құдай қаласа. Келесі тікелей эфирді күтіңіздер. Осы жуырда болып қалады. Бәріңізге сәттілік. Комментарийға келесі эфирге қоятын сұрақтарыңызды жазып қойсаңыздар болады. Және де кімде қандай бір проблема бар, кім менімен осы тікелей эфирде талқыға түскісі келеді, яғни проблемасын шешкісі келеді тікелей эфир барысында, ат жөніңізді жазыңыз, проблемаңызды жазыңыз. Мүмкін келесі эфирде сіз менімен шығып қаласыз. Окей. Сөйтіп әсте әсте дамимыз. Әзірге осы тегін мастер кластарымды, эфирлерімді көре беріңіздер. Ал мүмкіндік болса, онда неге қатыспасқа? Пожалуйста, келіңіз, міндетті түрде қатысыңыз. Ертеңгі күнді ертеңге күтпей, бүгіннен өзгеруді бастаңыз. Ал жақсы, бәріңізге ізгі ниетпен Алмас Ақын. Қайырлы түн.